Шымкентте өмір бойы жындыханаға жабылған Маржан Тұрлыбаева бостандыққа шығатын болды. Күрмеуі күрделенген мәселеге қатысты сот шешім шығарды. Сараптама жүргізген мамандар Маржанның дені сау деген қорытындыға келді. Либо ты будешь тихо сидеть и просто как бы себе лучше сделаешь. Ақыл есі кем деп өмір бойына жындыханаға жабылған қаршадай қыздың айтуынша, аз сөйлеп тыныш отыр деген тіркесті құзырлы орындағылардан жиі естіген. Есінің дұрыстығын дәлелдеуі Маржан Тұрлыбаеваға оңайға түспеді. Өмірінің 8 жылын жындыханадағы өзге науқастардың арасында өткізген Маржан үшін азапты күндер артта қалды. Түркістандағы психоневрологиялық әлеуметтік мекемесі қыздың сау екендігін сан мәрте жасалған сараптамадан кейін барып, ақыры сотта дәлелдеді. Шымкент дәрігерлерінің шизофренияның жай түрі деген диагнозын алматылық мамандар ақыры жоққа шығарды. Сот шешімі күшіне енген соң Маржан жындыханадан босамақ. Тек әзірге қайда барар белгісіз көрінеді. Астанадан қыздың әкесін тауып, онымен сұхбаттасқан шымкенттік журналист Гүлжан Байназарова болмағанда өзі асырап алуға дайын екенін білдірді. Я әрине Маржан қуанып отыр. Енді сонда да сенің кремит. Әбден көңілі қалған, әбден әрқайсы келіп ертең шығасын, әр күн шығасын деп үміттендірген. 8 жылдан бері ақыл есі ауысқандардың арасында аяныштық өмір кешкен Маржанның енді өзгелермен тең өмір сүретін кезеңі басталмақ. Сараптама әкесі екенінді дәлелдесе, қызыма қол үшін беремін деген азаматтың ниеті де көпшілікті қуантып отыр. Ерлан Жүнісбай, Ержан Сейдәзімі, Информбюро 31 арна, оңтүстік Қазақстан облысы.